өскеменді қоқыс басып барады. Әсіресе қыс түскелі көпқабатты үйлер мен базарлардың маңындағы контейнерлер аузы мұрнынан шығып тұр. Былтырдан бері қаладағы қоқысты шығару жеке компанияға жүктелген. Алайда тазалыққа жауапты кәсіпорындар қазір міндетін дұрыс атқара алмай отыр. Тұрмыстық қалдықтарды өңдеуге жіберіп отырған кәсіпкерлер банкрот болды. Ал қалада қоқыс сауытын салу туралы түрлі жобалар жасалғанымен әзірге нәтижесіз. Тау болып үйілген қоқыс. Бұл Өскемендегі көпқабатты үйлердің ауласында қазіргі көрініс. Кейбір контейнерлердегі қоқыс алғашқы қар жауғаннан бері шығарылмаған. Переполненный контейнер. Вы удивляетесь, что ли? Да это всю жизнь так. Там еще хлещи свалка. Я там проходила, я удивилась. Қоқысты түріне қарай сұрыптап тастау үшін жеке контейнерлер қойылған. Бірақ қазір оған қарап жатқан ешкім жоқ. Өйткені қоқыс қораптарының бәрі толып тұр. Ал облыста соңғы 3 жылда 180 мың тонна қоқыс жиналса, тек 5 мың тоннасы ғана өңделеді. Қалада сұрыпталған қоқысты жинап өңдеуге жөнелтумен шұғылданатын екі кәсіпкер бар. Алайда олар да қазір тығырыққа тіреліп отыр. Себебі қоқысты жинап сұрыптау шығындақтамаған. Сондықтан қалалық әкімдікте өңдеуге жататын қоқыс бойынша арнайы тариф енгізу жөнінде жоба ұсынған, бірақ олар әзірше қолдау таппай отыр. Біз өңделетін қоқыс үшін арнайы тариф енгізуді ұсындық. Оның сомасы өте аз. Бес қабатты бір үйдің барлық тұрғыны 1400 теңге ғана төлейді. Бұл әрбір пәтерге шаққанда 30-40 теңгеден келеді. Бұл өте аз қаражат. Бірақ ол ұсынысымыз әзірше қолдау таппай отыр. Қаладағы 100-ге жуық жеке кәсіпкер тазалыққа жауапты кәсіпорынмен келісімшарт жасауды мүлде бас тартқан. Ал тұрғындардың қазіргі қарызы 45 миллион теңгеге жеткен. Қоқыстың уақытылы шығарылмауы қаржы мен жұмыс күшіне келіп тіреледі. Бұл жерде жеке пәтер иелері кооперативінің мәселесі. Олар тұрғындарға түсіндіру жұмысын жүргізіп келісімге отыру керек. Сонда ғана мәселе шешімін табады. 2005 жылға дейін қаланы абаттандыру туралы ережеде қала тазалығына жауапты коммуналдық мекемемен жеке және заңды тұлғаралар тұрмыстық қалдықтарды тасу жөнелту туралы шарт жасауға міндетті болған. Қазір бұл талап жоқ. Тығырықтан шығатын бір ғана жол бар. Қаланы көгалдандыру туралы заңға тұрмыстық қалдықты шығаратын коммуналдық мекемемен келісімшарт жасауға міндеттейтін бапты қайта енгізу керек. Сонда ғана мәселе шешіледі. Қоқысты өңдеу мен жөнелту жөніндегі заң мен ережені күшейту үшін экологтар мен қоғамдық ұйым өкілдері қалалық мәслихатқа ұсыныстар әзірлеп жатыр. Ал қалада қоқыс өңдеу зауытын салу жобасы әлі шешімін таппай отыр. Қала сыртындағы полигонның пайдалану мерзімі биыл аяқталады. Қазір ол да толып тұр. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар, Өскемен.